Әлменов Шумаш Оспанұлы 1924 жылдың 1 қаңтарында Семей қаласында дүниеге келген. 1942 жылы 18 жасында соғысқа аттанады. 125-ші миномет полкінде номер 1-ші Украин майданында зеңбірек атқыштар бригадасында соғысқан. Қазір біздің әулетімізде ең қымбатты мұрасы Сталиннің және Маршал Коневтің қолы қойылған алғыс хаты және ордендері мен медальдары бар. Подборный ауылдық аймақтық Бородулиха ауданында Пушкин атындағы колхозда 47 жыл еңбек етті. 1996 жылдың наурыздың 7-сі күні қайтыс болды. Ұлы жеңістің 76 жылдығына орай өзімнің үлкен атам Айқынбеков Уәли туралы айтқым келеді. Атам 1908 жылы Қарағанды облысы Шет ауданы Айғыржол ауылында дүниеге келген. 7 жасында әке-шешеден айырылып, жетім қалған аға жеңгесінің қамқорлығында өскен. Арабша оқып, 2 жыл сауатын ашты. 1927 жылы комсомол қатарына өтіп, комсомол ұйымының хатшысы болған. 1928-29 жылдары ауылдық советінің хатшысы болған. 1930 жылы Алматыда милиция басшылықтарын дайындайтын мектепке түсіп, оны бітірген соң Шығыс Қазақстан облысы Семей милиция қызметіне орналасады. Содан 1935 жылға дейін Зайсан Тарбағатай Ақсуат өңірлерінде милиция қызмет тексеру бөлімінің басшысы болып қызмет атқарды. 1938 жылы ауқатты адамның қызына үйлендің деп заң қызметінен босатқан соң мұғалімдік қызметке ауысқан. 1941 жылы Ұлы Отан соғысына аттанып, 1944 жылы бір аяғынан айырылып, мүгедек болып оралған. Әкеміздің айтуынша, соғыс туралы көп әңгіме қозғамаған. Атам атқыштар қатарында болып, кейіннен пулеметшікке тағайындалған. Орыстар Уәли деген есімін айта алмағандықтан Василий деп атап кеткен. Бір үлкен ұрыста қатты жараланған атамды медбикелер госпитальге алып кеткен. Қасындағы полк жауынгерлері адамдарын түгендегенде атамның жоқтығынан өлді деп санап, үйге ерлікпен қаза тапты деген қаралы қағаз жіберген. Бірақ апам жетісіне құран бағыштап жатқанда екі жауынгер адам бір аяғынан мүгедек болып қалған атамды алып келеді. Сол кездегі госпитальда жатқанда түскен сурет еді. Суретінде «Привет, город Москва, 1944 жыл, 27 шілде» деген жазуы бар. Атамнан сол бір қаралы қағазбен бірнеше медальдары сақтаулы тұр. Сұрапыл соғыстан кейін ардагер атам екінші топтағы мүгедектігіне қарамастан аудандық сберкассаның бастығы, районның бухгалтері, аудандық ауыл шаруашылық басқармасының бас бухгалтері, аудандық кәсіподақ ұйымының бухгалтері болып жұмыс істеген. Атам бір ұл, екі қыз тәрбиелеп 1972 жылы дүние салды. Атам 17 немере көріп кетті. Біз Уәли атаның шөберелері атамызды еске алып мақтан тұтамыз. Жазып отырған шөберелерінің бірі Ақтоты Өміртайқызы. Балтабаев Қожахмет Әбежанұлы Бесқарғай ауданы өндіріс ауылында 1905 жылы дүниеге келді. 1942 жылы әскерге алынып, онда 66 артиллериялық полкында 281-ші артиллериялық дивизиясының құрамында соғысып, 1944 жылы 21 қаңтарда Ленинградты фашистерден азат етуге қатысып, ерлікпен қаза тапты. Денесі Ленинград облысы Тоспен ауданы Красный Драгутин деревнясында жерленген. Балтабаев Балахмет Әбежанұлы 1907 жылы Бесқарағай ауданы өндіріс ауылында туған. 1942 жылы шілдеде әскерге шақырылып, 25-ші атқыштар 793-ші батальон аэродромында атқыштар тобында міндетін атқарды. 1942 жылы 26 қарашада көптеген фашистерді жойып, солдат Зубцовты тұтқыннан құтқарған үшін 1945 жылы 4 ақпанда 15 неміс солдатын өлтірген үшін ерлігі үшін медалімен марапатталды. 1946 жылы 42-те оқып пен оттан аман қалып елге оралды. Өзінің соңғы жылына дейін туған ауылында аянбай еңбек етті. Еңбек ардагері Ұлы Отан соғысының 30 жылдық және медальдармен марапатталды. 1986 жылы қайтыс болды. Куделин Хамид 1897 жылы Балпық ауылында туған. 836 артиллериялық полкында 240 артиллериялық дивизиясының құрамында болып соғысты. Қатардағы жауынгер 1944 жылдың наурыз айында хабарсыз кеткен. Ғалымов Кәукен 1917 жылы Абай ауданы Қасқабылақ ауылында дүниеге келген. 1938 жылы әскер қатарына шақырылып, әскери ұшақтарды жөндеп, дайындау бөліміне алынып, осы мамандықты оқытатын арнайы оқу орнынан оқып бітіреді. Сержант әскери атағын алып, сол бөлімде взвод командирінің орынбасары болып жүрген кезде соғысқа аттанады. Содан әскери әуе күштері қатарында соғысып, 1945 жылы Берлин қаласында жеңісті қарсы алған. Ерлігі үшін, Германияны жеңгені үшін, Берлинді алғаны үшін медальдармен марапатталған. Соғыстан
1946 жылы оралып, өмірінің соңына дейін Қасқабұлақ ауылдық почта бөлімшесін басқарды. 1976 жылы дүниеден өтті. Қалышев Өсербай 1902 жылы Абай ауданы Қасқабұлақ ауылында дүниеге келген. 1941 жылы әскер қатарына шақырылып, Красноярск қаласында 3 ай әскери дайындықтан өтеді. 1942 жылдың басынан бастап Ленинград қаласын қорғауға қатысады. Қиянкескі ұрыста 2 рет ауыр жараланып, 3 ай госпитальде емделеді. Жарақаты жазылған соң Коми СССР-інде әскер қатарында болып, 1945 жылы елге оралады. 1946 жылдан зейнеткерлікке шыққанша ауыл шаруашылығы саласында еңбек етеді. Бірнеше мерекелік медальдардың егері 1995 жылы қайтыс болды. Рахымбердинов Тұрғазы 1925 жылы Жарма станциясында дүниеге келді. 1943 жылы көптеген азаматтар қатарлы соғысқа аттанады. Өмірі 151-ші атқыштар полкында барлық күш-жігерін көрсетіп соғысады. Партия қатарының мүшесі, Украина және Жапония соғысында ротаның командирі болды. Соғыстан кейін аман-есен елге оралып, көп жылдары мектепте мұғалім болып жұмыс істеген. 1967 жылы қайтыс болған. Бейнесі артында қалған зайыбы, балалары, немере шөберелерінің есінде мәңгі сақталады.